әлемде 138 елдің ішінен бастауыш сыныпты біліммен қамту бойынша Қазақстан 4-ші орынға шықты. Бұл туралы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлімдеді. Елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктер жолдауы алқа отырысында тағы бір пысықталды. Елімізде білім саласында көптеген параметрлер бойынша өсу байқалады. Мәселен, былтыр 900-ге жуық балабақша ашылған. Осылайша мектепке дейінгі біліммен қамту 90%-ға жетті. 4000-нан астам мектепке электронды күнделік енгізіліп, оны қазір 3 миллионнан астам оқушы қолданып отыр. Білім берудегі тағы бір өзгеріс 0-ші сыныпты енгізу бағдарламасының кейінге шегерілуі. Енді балдырғандар 0-ші сыныпқа тек 2020 жылдан бастап барады. Мемлекет латын қарпіне көшетіндіктен 400 мыңға жуық балаға оқулық жаңа әліппемен басылып шықпақ. Жиында сондай-ақ ұстаздар жалақысы да сөз болды. Жаңартылған мазмұнға ауысқан мұғалімдердің жалақысына 30%-ға қосымша ақы қаңтар айынан төлене басталды. Барлығы осы жылы 200 мыңнан астам, ол 70% мұғалім алатын болады. 10-11 сыныптарда 4 пәнді ағылшын тілінде оқытуға дайындық жұмыстары жүргізілуде. Ол оқулықтарды методикалық кешенді дайындау, экспертиза жасау және апробациялау, мұғалімдердің дайындығын арттыру,